Қыркүйек айында жастар рухы жастар қанатының облыстық филиалы өңір белсенділерімен бірлесе эко-акция басталды. Бұл іс-шара әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Бүгін акция аясында өңір белсенділері мәңгілік алау маңын қоқыстан тазартты. Мақсат тарихи ескерткіштер мен маңызы бар нысандарды қалыпқа келтіріп, вандализмге жол бермеу. Жақында жас отандықтар Петропавлдағы тарихи өлкетану музейінің де аумағын тазартты. Олар өңірге аязды қыс келгенше басқа да әлеуметтік маңызы бар жерлерді тазалық іс-шарасымен қамтуды жоспарлап отыр. Бұл экоакцияларымыз осы еліміздегі енді өкінішке орай вандализм қазіргі таңда өршіп келеді. Осы вандализмді құрту мақсатында ескерткіштерімізді таза ұстау мақсатында халқымызды, тұрғындарымызды экологиялық таза ұстау үшін осы экоакцияларды өткізіп, жастарымыз арасында осы тарихи мәдени мұраларымызды оны сақтап қалу біздің міндетіміз, басты міндетіміз болғандықтан жастарымызды тарта отырып осындай іс-шараларды бастаған болатынбыз.